Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rasında bükül maktav biz onğana maktab madaqtaydın. Jene oğanğana kömek ben keşirim tilep jalbarınatın jalğız Allah'ka gana tiyesili. Biz Allah'tan nefsimiz ben jaman isterimizdin kesirinen pana tilemiz. Men jalğız Allah'tan basqa kulşılıkka layıqtı Kuday joq ekendigine куәлік етемін және Мұхаммад оның құлы әр елшісі екендігіне куәлік етемін. Ал содан соң қымбатты бауырлар, әпке қарындастар, бүгін біз тағы да Аллаһтың мейірімімен осы ардақты кітап төрт ереже жолдауын оқып үйренуді одан әрі жалғастырамыз. Өткен сабағымызда біз осы жолдауға алғыс сөз, яғни кіріспе сөзді өткен болатынбыз. Онда біз Аллаһтың мейірімімен төрт ереже Бұл білім іздеген адам оқып үйрену үшін қажет болған екінші кітап екендігін және не себепті біз осы кітапты оқудан бастауымыз керек екендігін және бұл кітапты біз сондай-ақ не себепті күмәндарды алшақтату кітабынан бұрын оқуымыз керектігі туралы өткен болатынбыз. Біз бүгін осы сабағымызды одан әрі жалғастырамыз да Бүгін төрт ереже атты жолдаудың өзіне өтеміз. Төрт ереженің мәтіні Бисмиллахиррахманиррахим. Асалуллахил карим, Раббил аршил азим, ан йетаваллака фид-дунья вал-ахира дейді. Осы жолдаудың авторы Шейх Мухаммад ат-Тамими. Яғни, мен аса жомарт Аллаһтан Ұлы аршының Раббысынан ол саған бұл дүниеде де, ақыретте де қамқоршы болуын сұраймын дейді. Автор Аллах оны рахымына бөлесін өзінің осы жолдауын Бисмиллахиррахманиррахим. Аса мейірімді, ерекше рахымды Аллахтың атымен бастаймын дейді. Ахли сунна вал джамаа өзінің жолдауларын және өзінің еңбектерін осы сөздерден бастайды. Не себептен? Өйткені Аллах Тағала өзінің кітабын осы сөзден бастайды. Мысалы, Әл-Фатиха сүресінің бірінші аяты Бисмиллахиррахманиррахим. Екіншіден автор өзінің жолдауын осы сөзден бастауының себебі ол осынысымен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның өнегесіне ілесіп жатқаны. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзінің жолдауларын егер патшаларға немесе біреулерге жіберетін болса, оларды осы бисмиллахиррахманиррахим сөздерінен бастайтын. Бұдан қалса барлық пайғамбарлар Алейхиссалям, оларға Аллаһтың сәлемі болсын, осы сөздерден өздерінің жолдауларын бастайтын. Бұған мысал ретінде Сүлейман алейхиссаламның Саба ханшайымына, патшасына, патша әйеліне жазған хатын келтіруге болады. Бұл туралы Құранда Инни Ulqiya ilayya kitabun karimun innahu min Sulaymana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Yani asa jogara Rabbimiz özünün kitabında Saba elinin patşasının hanşayımının mağan bir hat tüsürüldü. Jäni ol Süleymandan jäni onda Аса мейірімді, ерекше рахымды Аллаһтың атымен бастаймын деп жазылған дейді. Нәміл сүресінің 29-шы, 30-шы аяттарында. Үшіншіден автор осынсында өзінен бұрынғы ғалымдардың, өзінен бұрынғы авторлардың да өнегесіне ілесіп жатыр. Өйткені бұл үмметтің алғашқы ұрпақтарынан шыққан ғалымдар өзінің еңбектерін осымен бастайтын. Ал төртіншіден, осынысымен автор осы еңбегін
осы жолдауын берекелі етуін үміттеніп осыны қолданып жатыр. Өйткені бисмилламен басталған іс ол берекелі болады. Және оған Аллаһтан береке түседі. Біз осыдан бұрынғы еңбектерде, яғни үш негіз еңбектерінде автор өзінің оқырмандарына, яғни өзінің жолдауын оқитындарға дұға ететіндігі туралы айтқан болатынбыз. Және осы кітапта да ол өзінің оқырмандарына дұға етеді. Мысалы, үш негіз кітабында, қабірде қойылатын үш сұрақ кітабында ол үш рет дұға етеді. Ал төрт ереже кітабында ол екі рет дұға етеді өзінің оқырмандары үшін. Бұл кітапта ол бірінші рет дұға етуі кітаптың басында. Яғни бисмилла сөзінен кейін. Яғни аса мейірімді, ерекше рахымды Аллаһтың атымен бастаймын деген сөздерден кейін ол өзінің сөзін мен ұлы аршының Раббысы аса жомарт Аллаһтан ол саған бұл дүниеде де ахиретте де қамқоршы болуын сұраймын деп бастайды. Және ол сені қайда болсаң да егер оған әлде бір нәрсе берілсе шүкір етушілерден. Егер оның басына сынақ түссе сабыр етушілерден. Және күнә жасаса ол кешірім сұраушылардан етуін сұраймын деп дұға етеді. Автордың Аллаһ оның рахымына бөлесін. Аллаһқа өзінің оқырманы үшін дұға етуі оның мейірімділігіне. Яғни өзінің оқырмандарына, мұсылмандарға деген мейіріміне нұсқайды. Және оның өзінің оқушыларына деген тілеулестігіне, тілектестігіне нұсқайды. Және өзінің оқушыларына кез келген игілікті тілейтініне нұсқайды. Кітапты оқуды, кітаппен танысуды міндетті түрде оның құрылымынан бастау керек. Ең алдымен міндетті түрде кітапты зерттейтін, кітапты оқитын адам оның кіріспесін оқу керек. Содан кейін оның мазмұнын оқу керек. Міне осылайша бізге ғалымдар өсиет етеді. Өйткені кіріспе сөзден оқырман адам кітаптың тақырыбын біледі. Ал және оның осы кіріспе сөзінен оқырман адам автордың осы кітапты жазудағы әдісін, оның қолданған терминдерін, терминологиясын және осы кітапты жазудағы мақсатын біледі. Ал кітаптың мазмұнынан ол осы кітапта ашып көрсетілетін сұрақтарды көре алатын болады. Сонымен төрт ереже кітабы үш бөліктен тұрады. Бірінші бөлігі ол кіріспе. Онда автор бақыттың құрамдас, ажырамас бөліктері болып тұратын, оның бақыттың кепілі болатын үш нәрсеге нұсқайды. Екінші бөлігі онда автор біз неліктен таухидті, яғни бір құдайшылықты оқып үйренуіміз керек деген сұраққа жауап береді. Және кітаптың үшінші бөлігінде автор осы бір құдайшылыққа қатысты маңызды ережелерді, яғни біз міндетті түрде білуімізге қажет болған ережелерді жан-жақты қарастырады және оларды талқылайды және баяндап береді. Сонымен, қымбатты бауырлар, кітаптың басында автор аса жоғары Аллаһтан біз үшін қамқорлық тілейді. Яғни аса жоғары Аллаһ Тағала бізді өзіне жақындатуын, бізге өзінің қамқорлығын беруін
сұрайды. Және бұл оның мен ұлы аршының Раббысы аса жомарт Аллаһтан ол саған бұл дүниеде де ақыретте де қамқоршы болуын сұраймын деген сөзінен көрінеді. Және ол сені сен қайда болсаң да егер өзіне әлде бір нәрсе сый етілетін болса шүкір етушілерден. Және өзінің басына әлде бір нәрселер сынақтар келетін болса онда сабыр етушілерден. Және күнә жасап қойса кешірім сұраушылардан етуін сұраймын деп дұға етеді. Яғни біз осы арқылы, осы үш нәрсе арқылы Аллаһтың әулиелері болуымыз үшін. Егер адам Аллаһтың әулиесі болса, яғни Аллаһтың жақыны болса, онда ол салиқалы болады. Ал егер ол салиқалы болса, онда ол жәннатта болады, және ол бақытты болады. Аса жоғары Раббымыз өзінің қасиетті Құранында «Ва хуа ятаваллас салихин» дейді. Және ол Аллаһ салиқалы құлдарына, яғни ізгілерге қамқорлық жасайды дейді. Ағраф сүресі 196 аят. Аса жоғары Раббымыздан бізді сондай салиқалы құлдарынан етуін сұраймыз. Ал енді осында Аллаһ оларға қамқорлық жасайтын адамдар кім? Яғни Аллаһтың әулиелері кім? Көптеген адамдар әулие дегенде бір әуеде ұшып жүретін, немесе судың үстінен жүре алатын, немесе жанып тұрған шоқтардың үстінен жеңіл басып өте алатын, немесе өзінің денесін түрлі инелермен, немесе өзінің бетін түрлі инелермен кесіп, оны ар жағынан бер жағына өткізе алатын, ерекше басқаша бір қабілетке ие адамдарды, соларды әулие деп санайды. Шын мәнісінде Аллаһтың әулиелері, яғни Аллаһтың, Аллаһқа жақын болған Аллаһтың құлдары бұндай адамдарға ешқандай қатысы жоқ. Аса жоғары Аллаһ қасиетті Құранда оның әулиелері кім екендігін түсіндіріп былай дейді. Әлі инна әулия Аллахи ла хауфун алейхим ва ла хум яхзанун. Әлләзіна аману ва кану яттақуын. Расында Аллаһтың әулиелері оларға қорқу да болмайды, және олар мұңайтылмайды. Олар Аллаһқа иман келтіріп тақуа болғандар. Юнус сүресінің 62 және 63 аяттары. Міне осы әулиеліктің екі шарты. Біріншісі иман. Яғни дұрыс, мығым наным сенім. Және осы иманға кіретін амалдар. Өйткені салиқалы амалдар олар иманның ажырамас бөлігі болады. Яғни салиқалы амалдарсыз иман. Иман болмайды. Екінші шарты бұл тақуалық. Яғни адам Аллаһтың әмірлеріне мойынсынады. Оның тыйымдарынан тыйылады. Және осы орайда Аллаһтың сыйынан үміт етеді. Және Аллаһтың жазасынан қорқады. Сонымен, кімде осы сипат болса, яғни иман болса, және тақуалық болса, солар Аллаһтың әулиелері. Яғни солар Аллаһтың қамқорлығында болады. Шейхул Ислам Ибн Таймияның осы Юнус сүресінің 62 аятына байланысты жақсы сөздері бар. Және біз соларды жаттап алуға, есімізде сақтауымызға міндеттіміз. Кім Аллаһтан қорқатын тақуа иман келтірген болса, мумин болса, сол Аллаһтың уәлиі, яғни Аллаһтың әулиесі. Ал егер адам өзінің уақытын қабірлерде өлген адамдарға, қайтыс болған адамдарға дұға етіп,
Yani onlardan elde bir nerseni sorap jürse, nemese adam arak şarap içip jürse, nemese urluk jasap jürse, nemese zina jasap jürse, nemese Allah'ka moyun sunbaushuluk jasap jürse, Allah'tın emirlerin orundamay jürse, içtey jäne sırttay, eger adam Allah'ka kulçuluk etpese, bunday adam Allah'tın veliye bola alad mı? Erine jok. Öytkeni Allah'tın veliye, Allah'tın äuliyesi bul şınayı iman men iman keltirgen. Tauhidti bir kudayşılıkta ustanatın jene taqwa adam. Al älgi künahar adam ol turalı joğarda aytkan. Ol äuliye. Bırak ol kimnin äuliyesi? Ol Allah'tın emes, ol şaytanın äuliyesi.